Құрметті отандастар, мен запастағы полковник Қаменов Файзулла Қаменұлы. Біздер Қазақстан патриоттары, қорғаныс, ұлттық қауіпсіздік және ішкі істер органдары ардагерлері халықпен біргеміз. Біз отанымыз тәуелсіздігін қорғайтын ең соңғы шекара болып табыламыз. Террористермен және жемқорлармен күресте біз оны дәлелдедік. Билік елімізде дағдарыстың орын алғанын мойындауы керек. Жемқорлық, түрлі былықтар мен бюрократия елімізді құртуға бара жатыр. Біздің ең басты байлығымыз бабалар жеріне, тәуелсіздікке және халыққа қауіп төніп тұр. Біз бұл трагедияға жол бермейміз. Қазақстанның барлық халқы бейбіт өмір сүру керек. Біз отанымыздың қалай қорғап, ұлттық қауіпсіздікті қалай қамтамасыз ету керек екенін білеміз. Біздер Қазақстан патриоттары ұран қоғамдық қозғалысын құруға шешім қабылдадық. Я, Решетников Сергей Николаевич, подполковник запаса, ветеран спецподразделения. Наша задача объединить настоящих патриотов Казахстана и вместе решить этот кризис. Мы знаем, как жестко карать коррупционеров. Кто идет против народа, знайте, мы уже идем за вами. Мы поможем матерям вызволить незаконно осужденных и задержанных сыновей. Мы за справедливость. Я, полковник запаса Уразбаев Аманжол Зинулаевич, кандидат юридических наук. Мы заставим работодателей выплатить долги по зарплате. Мы добьемся справедливой зарплаты всем. Хватит экономить на народе. Мы вместе добьемся от банков сокращения ставок по кредитам. Олигархи должны проснуться и понять, что они должны быть вместе с народом. Мы добьемся от них действий. Біздің ұйым бөлімшелері еліміздің бар аймағында ашылады. Барлық патриоттарды елімізді қорғауға шақырамыз. Біз жаңа Қазақстан үшін күресеміз. Нағыз офицерлер әрқашанда халықпен бірге болды және бола береді. Біз оны қанша мәрте дәлелдедік. Біз үшін бұл ар намыстың ісі. Біз беріксек, үлкен күшпіз. Біз күшті әрі ашық Қазақстанды жасаймыз. Қазақстан патриоттары алға!